Орталық Азия елдеріндегі жоғары білімнің сапасын арттыру міндет. Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан білім министрліктерінің өкілдері мен Орталық Азия елдерінің жоғары оқу орындарының ректорлары елордаға жиылды. Басқосуда Орталық Азиядағы жоғары білім беру кеңістігінің бюросын құру туралы бірлескен шешім қабылданды. Оның құрамына әр елдің өкілі кіре отырып, тепе-теңдік шартымен әрекет етуге уағдаласты. Бюроның миссиясы аймақтағы болын реформаларын ілгерілету арқылы Орталық Азия елдеріндегі жоғары білімнің сапасын арттыру. Жаңа мекеме ғылым және жоғары білім министрлігінің болон процесі және академиялық ұтқырлық орталығында орналасады. Біз Орталық Азиядағы жоғары білім беру кеңістігін студенттерге оқу, білім, тәжірибе алмасу үшін кедергісіз қозғала алатын еркін аймақ ретінде көреміз. Биыл Қазақстан шетелдік азаматтарға арналған стипендиялық бағдарлама шеңберінде 186 грант бөлді.